болғанда? Я, менің үш жеңгем бар қой. А, жеңге. Ау? Сіз неге ауылға келін боп түскенсіз? Енді ағаларың қой осында тұрам деген. Одан кейін жанында қалдым. А, жеңге. Ау? Ту, Аяна, миды ашытып жүрдің қой? Әріне сен сұрай берме, тұншы отыршы. Мен сендерге сөйлеп жатқан жоқпын қой. Шенгеме сөйлеп отырмын ғой, шаруаларың болмасын. Шенге, сіз мектепті беске оқығансыз ба? Мен... Ярин. Әй, еке оң бұзық болмай тұныш жүріндер жарай ма? Ой, апа, біз қажа мұзықтық жасадып, біз өте тәртіпті балаларымыз ғой. Алдыңғы жылы кешкісін футбол ойнайым деп адасып кеткен жоқсыңдар ма та? Ой, апа... Топтың артынан құлайым деп, екі көше ары үйлердің үйінде іздеп әлек болып едім. Әлі есімде. Негізінде, негізінде. Ол жерде екеуімізге адасып кеткен. Немеге мәз болып тұрсың? Әй, қойындар енді. Қазір үйге кіргенде анау жаңа жеңгелеріңе тиісе бермей, тыныш жүріңдер жарай ма? Әй, айтпақшы, нови жеңге көреміз ғой бүгін. Сіңлісі де осында деді ма? О, сәлем бердік апа. Көп жаса. Қалайсың жеңге? Тойдан кейін көрпегелі қай заман? Жақсы, шүкір. Ерке бала, сұлу жігіт, уақытында келдіңіздер ғой. Тұр етіңіздер үйге, тамақта пісіп қал. Иә, иә. Сияқты. Осы сен сәне жеңген туған сіңілісің бе? Иә, не болды? А, жоқ, ештеңе болмады. Құда жанан көр, қалған құдай алады. Деуші ет кезінде. Кезінде дейтінде өсіп қалдыңдар ма не? Жалпы айтып атқаным ғой. Не болды сонша, ойнап жатырмыз ғой. Қатты ойнап қоясыңдар ма не? Ал, ас келсін. Бұл тамақ сіздердің көңілдеріңізден шығатынына, мәңгі жүректеріңізде қалатынына мен сенімдімін, себебі бар ынтамен жасадым. Қане, тезірек дәнін көрейші. Қызықтырып қойдың ба? Ынтаны білмедім, бірақ үйде тұз қалдырмай жасағаныңыз көрініп тұр жеңге. Келін жат, шай құш бол тез-тез. Бол, тез. Аба, не оқып қолды? Ой, ой. Барлығы дұрыс ба, аба? Батын жұтық бар. Ой, тамақ істеуді қоя бер, шырағым. Тым болмаса, шай демде үйреніп алшы келін. Ой, жанмай. Ай, бала, ертен күләштің баласының тойы. Соған ерден қалып бар мені. Апа, бірақ мен ерден жұмыста... Бірақ мұрағыңды жейістір. Кел, шай қой сен. Ал мұна бұзықтар неменеге мәз болып отыр? Кесінсі, апа. Ал тамақтарын ішіп болсаңдар, тұрыңдар. Манзур, мұна ағашыда берші. Бек, апесінші мен ерініп отырмын. Ойбай, мен де шашап отырмын, ал саған айтты ғой. Е? Екеніңе не болтысын дәрі? Шашап отырмын дәрі. Как бұтты мен малым бақып кеген адамсы. Тұрыңдар тез бұл. Мен малым.
малын бақ бейін анам сияқты. Шаршы отырым елу ма. Қараңдар, отын қалай жар көрігін үйретен жүрдерек. Әне, күлкілі бірдің еліп тұрма? Жоқ, жоқ, жәрәлім. Зұр жаға әткен сұтай аға. Ой, сендерді езінде мен бар ма? Мұна үйді өзім жылтатын емі. Сендер бұзыңды шаршадым. Өй. Өнші аға, сіздер жатырмыз ғой. Бізді де тірліп. Үйнемі осылай отырған. Бізді көріп баласыздар. Жұмыс істеп жүргеніміз біреніміз көрмесі осы. Қалай көресің, әйтші. Қалай көресің, үнем пастайын. Телефонда бітіп, телефонда сәр бітіп, жан жаға шығы бітіп, әлемге бұлай. Қарасың үшсі? Мә, бекі, жарын ол. Бес осын, анау, мен ерден апаларды қала қалып бөтім. Денгелерге тиісіп жүрмеңдер. Біз оған қашан тиісіп, тұрттыны жүрміз ғой. Жалпы айтып жатқанымда. Анау, мұнау деп ерден апаларын қала қалып бөтім. Шаршадым, анау, мұнау телефон ойнайым деп. Денгелерге көмектеспей қонмаңдар, көмектесіп жүріңдер. Ертен, отынды өз жары жүрмесін. Ой, бұл ұжы бені қойдыңыз ба? Ой, аға, сізді үйде бастықты бүрсіп, сіз үйлейінен салып, сізіңізді бет қойдыңыз ба не? Бастық болу ол басқа. Ол ер адам деген, ол ер адамның тірліктерін істеген дұрыс. Бірақ әйел баласына көмектескен де ол дұрыс деп ойлайым, өз басым. Көп сөйлей бермеңдер. Қара, көрсетемін саған қайсын. Қалай, мен көріп ал дұрыстан. Мә, ұстаман сұрмаған. Жақсы сал, жар. Ағам көрсет жүріс, бақ, мен дұрыс түсінге жоқпын. Сен де. Тым сия мойсын, ағам. Тым, ваше. Ноль. Шай. Тамақтың дұрыс шықпағында мұңайып отырсыз бәпке? Я, мен негізі тұзын бәрін өлшеп салғам ғой. Неге ондай болды екене? Ол сізге тесу үшін Бека мен Мансурдың әдейі жасаған ойыны ғой. Ерке бала мен сұлу жігіт па? Я, мен почти сол уақытта ас бөлмеге кіріп қалған едім, бірақ мен олай жасайтын білмей қалдым ғой. Ай, бұзықтар ай, а? Ойнайтын адам тапқан екен олар. Екеуін шақырып келем ба? Мен оларға әлі көрсетем. Мәссаған, мен болсам, уайымдап жүрмін ғой. Қыздар екі. Ау жеңге, не болды? Но сендерге, вообще супер шоколад. О, рахмет, бірақ нен құрмет не? Жәй, қайын сіңілеріме шоколад әкет берім келді енді. Әй, сол жайдан жай емес ау, не мәселе болып қалды? Оны өздерінде түсініп тұрған сияқсыңдар, я? Айтпасаңыз, қалай түсінеміз ол? Бүгінгі тамақтың дәмі естеріңде ма? Соның дәмін мен емес анау, ерке бала мен сұлы жүгіт құртыпты ғой? Прикинші? Олар қуама не үшін тесіп жүр? Білмеймін ғой. Мен ойнақсы келіп жүрді. Ал, бізден ғана көмек керек. Ертең апа кетеді ғой. Сол кезде сұлы жігітпен ерке балаға арнап, арнайы бір жоспар құрдым. Маған көмектесесіңдер ме? Тегінен тегін ба? Жарайды, қалағандарыңды алып берем. Олай осы, мен келісем. Мен келісем. Келістік қой. Супер, келістік. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мұна WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ал, мен кеттім. Келін, мұна үйді саған сеніп тапсырдым. Қаладан келгенде таппай қалмай.
Мойында маңыз апа. Жақсылап қарайым ғой өзім. Ал мен жеңгеме көмектесіп жүремін. Жаны. Күнсұлу, және сендерді жеңгелеріңе көмектесіңдер. Үйден шықпай отырыңдар, жарай ма? Ой, апа, уайымдай бермеңізші. Өзімізді де жалғыз қалдырып кетуші едіңіз ғой. Соны айтам, 5 жасар бала емеспіз ғой, өздігінен жүре алмайтын. Қойыңдар, болды енді. Ай, анау құдашағыз жалғыз өзі қап кетпесін. Қонақ қылып жақсылап күтіңдер, жарай ма? Рахмет, апа, уайымдамаңыз. Әпкемнің алдында жүремін ғой. Жарайды. Апа, өзеттеріңіз айтып болдыңыз ба? Ертерек тұрға шығай. Қойда да тілек ұзақ екі сағат айтпай. Ош, көрмек неме. Сені күтіп тұрмын ғой. Оталдыр ана камазыңды. Бол, тез. Камаз емес, апа. Дейін дұрыс, машина ол. Бол, жақсы, Саня. Жүр, кет. Жүр. Жақсы отағасы. Жолдарыңыз болсын. Арамдар. Уф, үтіп-бүтіп кетті ау. Күнсұлу. Айда, уайымдамаңыз апа дейсің ба? Ол сенің емес, біздің апамыз ғой. Қойша, тесе біліміндер шуған. Мұна қыздың бір таяқ жеп алатыны бар екенше. Қыздар, жүріндер кеттік одан да бірге отырып шай ішеміз, а? Кеттік пе? Ұрыспаймыз, шай ішеміз кеттік. Жүреме. Сендер мұнда жайбарақат отырсыңдар ғой, апаны шығарып салуға келмедіңдер ма? Ой, қазір келеді ғой кешке. Келмейді, екі күн сонда қонам деді ғой. Біз неге барғанда екі күн қонам деп барған еді. Қайдағы қаланың ауасына қысылып бара жатырмын деп кетіп қалды ғой. Бізді айтты десеңдер ғой, кешке келеді апа. Жарайды, оны қоя беріңдерші. Біздің жинше сендерге қарсы бірдеңе ұйымдастырайық деп жатыр. Не ол? Короче, не болса да біз сендердің жақтарыңдамыз. Иә, дегенмен үйге келген қонақсыңдар ғой. Оның үстіне қызық болайын деп тұр. Солай деңдер. Мен сендерге көрсетемін әлі. Сындырдыңдар тыныштық па? Әлке, кешіріңізші, мен байқаусызда құлатып алдым. Ә, неге тыныш отыра бермейсіңдер осы? Не коробка мынау, ішінде не бар, кімдікі өзі вообще? Апаның коробкасы ғой, білмеймін. Бірақ сынған дау шықты қателеспесем. Ішінде бар құмыра. Енді не істесек болады, әлке? Жақсылап ойлану керек. О, таптым. Қазір мына жерге жәния мен Күнсұлу кіреді. Солар абайсызда сындырып алған болады. Хорошо? Біз кінәсізбіз. Түсінікті ғой. Әпкелерім ұрсып жүрмей ма? Білмей қалатын шығар, бізде басқа амал жоқ қой. Болды, кеттік. Сөйтіпші, ана сара. Йо, жәния мынау апаның заты ғой. Қош, өтірік соқпашы. Рас айтам, апа білсе бізді айырады. Бір, қалай байқамай қалдық? Байқамай қалдым де, мені балығың араластырма. Күнсұлу көмектеші, өтініш. Не істесекен, а? Жәния, күйгелікті де бермеші, біз екенімізді ешкім байқаған жоқ қой. Оданша жай орнына қойып қоя салайық. Сосын апа, бәрімізді айырсын, е? Ой, беркеші бері, кәне көтеріс. Болды, кеттік. Өп, қанынды парызы бар ма, өп? Парызы бар. Да, панзаты ғой. Не болды? Сендер осы бірдеме білдірмейсіңдер, жүре алмайсыңдар ма? Жеңге, біз әдейі істеген жоқпыз, рас айтамыз. Иә, байқаусызда қуатып алдық. Апамды қызық, мына жайға қоя салған ес. Апа сендерді ұрсады, ал сендердің кесірлерінен біз ұрыс істейтін болдық. Жәния, Күнсұлу, сендер ма коробканың үстіне қойған? Иә, жаңа біз қойып кетіп едік. Жайына қоюды ұмытып кетіппіз. Біз қайдан білек бұлардың сындырып алатын. Демек, төртеуінде кінәлісіңдер ғой? Ақыры сындырдыңдар ма, ертең осы үшін жазаларыңды аласыңдар.
апаның сүйікті заттарын бір екен білесіндер ғой, а? Женге өтінем, апаға айтпаңызшы. Біз сіз не айтсаңызда орындаймыз. Тек айтпаңызшы, өтінеміз. Әпке бұлар айта береді. Кейін ертен айтқанын істемей қояды. Сен араласпай тұршы, а? Күн сұлы апаға айтып беремін сені. Бір дене болса болды. Айт берем деп шығатын болсын ғой. Не айтсам да істейміз дейсіңдер ғой, а? Өгір, шашап кеттім мен. Айтпаш, берін алып көттің жет жинайым деп. Кішкене шыдай тұрындар енді аяқтап қалдық қой. Әлде бекер келістік па деп қоям жеңгемен. Е, отырш сен, осылай отырғам сен кесім, білесің бе өзі? Енді мен байқамай қалмын, не болсыншы? Жарайды, ештеңе етпейді. Ай, аяғым! Қашан бітеміз мына жұмысты? Ертерек демалайықшы. Жеңге, мұны мен тоқтамайды ау менің ойымша. Та, бірдене айтсам мен сенен армандасың. Әпкемін олашы шылас деп жатқан сияқты. Не, тездетеміз. Тез, тез. Өздеріне сол керек, е? Мхм. Иә, айтпа, бұлардың да қолынан бір іс келеді екен ғой. Шаршадыңдар ма? Әлде бір-екі нәрсе жасап жібересіңдер ма? Ертең бола? Жо, жеңге, бәрі зор ғой. Сіз айтқан нәрсеңізді алып ұшып істейміз. Да? Онда тағы қандай істер бар еді күтпеген? Жоқ, басқа жұмыс керек емес, өзіңізді де қалдырайық. Әтпесе ішіңіз пісіп қалады ғой. Не болса да бүгін жақсы іс атқардыңдар, көріп өзімді таң қалдым ғой. Бә, күліңдер, күліңдер. Апа, бүгін бізді көрсе оймақтаушы еді, а? Аямаушы еді, ана коробканы сындырғанымызды көрсе. Қайсыңдар? Ассалам. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз, отағасы? Қалай батпайтыңыз? Апамның үйге қараңдар, үйге қараңдар дегенден басқа жақсы ғой. Өздерің қалайсыңдар, өздерің не істедіңдер? Бүгін біз Айда екеуміз жастықпен күшті ойын ойнадық. Содан соң Айда байқа. Мен айтқандай, иә, үйдің ішін, сыртын, даланы бәрін жинап шықтым. Бәрі тап-таза. Бірақ кішкене шаршап кеттім ше. Осық, сендер не көмектеспедіңдер ма не? Сендерге не айтып кеттім мен? Жоға, өзім жасай берем ғой. Кім? Апа. Апа. Енді өзіңіз қалам деп. Өзіңіз айттыңыз ғой, енді қалам деп. Менің үйге қазір келдім. Не дейді? Тыныштық па? Апам үйге қайтамын. Бар алып келейін сияқты. Мен де барайыншы. Сен өзіңді полиция болып жатыр. Ұстап алады ол. Керек емес. Той бір. Балалар, сендер қазір мына жерді жинастырып, жақсылап, барлығын орын-орнынан қойып қойыңдар. Жеңгелерің жатып кем болсын, шаршады. Жарай ма? Ал, кет. Жоңыз басын. Ай. Ой, шаршадыңдар ма? Арман ағаларың қазір апамды алып келуге кетті, бірақ оған дейін тағы да бір бітпеген шаруалар бар еді, балалар? Кенше, өтініш біз демалайықшы. Қатты шаршап кеттік, бүгін өте көп жұмыс істеп. Ал коробканың ішіндегі құмыраны сындырғандарың жайлы не дейміз? Мен жеңгем, ақ жеңге ғой, өте мейірімді ғой, ақ жан ғой, шіркін ай. Осыны айтамын да, ағамның да, апамның да көңілі тауып жүреді өзі. Жінше,
өтініш апама айтпай қойыңызшы. Біз сіздің айтқаныңыздың бәрін орындаймыз, тек апаға айтпай қойыңызшы өтініш. Жарайды. Сендерді қатты қинамай қояйыншы, апама айтпай мойындамаңдар. Бірақ үнемі енді маған көмектесіп жүресіңдер, келістік пе? Шошып болдыңдар ма? Рахмет. Апа, келіп қалдыңыз ба? Той қалай өтті? Ай, той қырсын іші. Не қойш? Шай қойш. Тыныштық па, не болды? Шай қойш, сосын айтып беремін. Жарайды, жарайды. Апам әңгімені шайға айыр бастайын деді ғой. Аузыңды жабаттыршы, әлде коробканы ұмытып кеттің ба? Ай, ай, есімнен шығып кетіпті. Жәния, енді бізге тәртіпті болып жүру керек. Иә, жүр апаң, жағдайыңыз. Иә, барыңдар, сендердің апаларың ғой. Кешіретін шығар. Айда, өзінше бола бермеші. Шын мәнісінде кім кінәлі екенін ұмытып қалдың ба? Жоқ, бірақ апа мені ұрыспайтыны анық, өткені мен бұл үйде қонақпын. Асаған уайымдауға болады. Ой, зато мен апамның қызымын. Сен апаңды аналар алып қояды деп қорықпайсың ба? Жоқ, ол менің апам. Апа, келіңіз шаға. Иә, келе жатырмын. Ой, шаршаған шығарсыз, иә? Ой, шай ішесіз. Құда шағыз, жағдайың қалай? Біздің жүгірмектер мазаңды алған жоқ па? Жоға, рахмет апа. Басында үйрен салмаған едім, кейін үйреніп кеттім ғой. Айда мен бірге мен өзім қарап жүрдім. Ой, жаным сол құдай ау. Ай, келін. Бұна қаропың мына жерден алып тұр? Білмеймін. Жарайды, қазір жайын апарып қоя салама, ха? Жайын апарған несі? Мен саған оны қоқысқа тастай сал деп едім ғой. Қоқысқа? Өй, әже, біз оны сындырып алып, қорқып жүрсек, қайдан білейік? Соншама әуре болып, оны ағаларға жауып жіберіп. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.